қымбатты көрмен, интерьер Айдар сіздер үшін пайдалы ақпаратпен бөлісті деген үміттеміз. Ең бастысы үй ішіндегі ауа-райы әрдайым жылы болсын. Біз бағдарламамызды өзге тақырыпта жалғайық. Алматыда халықаралық түркі әлемі зерттеулері симпозиумы өтті. 5-ші рет ұйымдастырылып отырған алқалы жиынға еліміздің және Түркия, Әзербайжан, Қырғызстан, Өзбекстан, Татарстан мен Башқұртстаннан келген 300-ден астам ғалым, мемлекет және қоғам қайраткерлері қатысты. Шараның мақсаты түркі әлеміне қатысты зерттеу жасап жүрген ғалымдардың басын қосып, ғылыми бағытта пікір алмасу, жаңа зерттеулерге жол ашып, түркі әлемі әдебиеті мен мәдениетінің кеңеюіне ықпал ету, дейді ұйымдастырушылар. 3-ші қыркүйекте 2018 жылы Қырғызстанда түркі әлемі халықтарының саммиті өтті. Ол жерде біздің елбасымыз түркі елдеріндегі ең қасиетті жерлерін көздің қарашығындай сақтап, және осыған байланысты түркі әлеміндегі 100 жаңа есім, түркі әлеміндегі қасиетті жерлерге байланысты жобаны ұсынды. Осы жобаға да біз өз үлесімізді қосамыз деп ойлаймыз. Құрметті көрермен, таңғы көңіл күйді көтеру үшін тағы да бір керемет әнге кезек бергіміз келіп отыр. Ендеше қабыл алыңыздар.